Кел. Сәлем, достар! Біз бүгін Лясикон екеуміз далада ойнап жүрсек. Погода күшті болып тұр, достар. Всем привет! Что-то воротаны біреу қағып, келіп тұрған сияқты, иә, воротаны ашып көрейікші, жүр. Абайла. Біреу воротаны қағып тұр, жүр, барып келейікші, кім кепті? Біреу кеп тұрған сияқты, мына біздің күшігіміз жатыр, Арлан итіміз. Кім келді? Кім келіп тұр? Сәлем, сен атың кім? Білмеймін. Сен атыңды білмейсің ба? Сені кім тастап кетті бұл жерге? Мамам тастап кетті. Ойбу, ке, ішке кірші, біз далада ойнап жүрген едік. Кел. Ойбу, Ләйсан? Бұл кім? Мамасы тастап кетті. Кел, мына жерде отырайықшы. Сені мамаң тастап кетті ма? Ойбу. Носкиің де жоқ қой сенің. Бір носки бар, бір носки жоқ. Ойбу. Киімдерің. Мына қолыңдағы не? Ол менің ойыншықтарым. Ойыншықтарың? Мынау сенің сумкаң ба сонда? Иә, мен бұл менің сумкам. Ойбу, сумкасы да пакет ұстап алыпты, иә, сумкасының орнына. Өлә, Ләйсан. Ойбу, енді не істейміз, Ләйсан, мынаны? Үйге кіргіземіз ба? Жүр, үйге кіргізейік онда. Сен бірақ біздің заттарымызды ұрламайсың ба? Сен жасың қаншада екенін де білмейсің ба? Екі. Ойбу, Ләйсан бізді біледі, 2-де екен жасын. Сен жасыңды білмейсің ба? Анаме, екі. Иә. Екі. Сен 2-десің. Бұл қыз білмейді екен ғой, аты кім екенін де білмейді екен. Мен үйге кіргізуге қорқып тұрмын бұл қызды. Сен тоқтай тұр. Сен біздің заттарды точно ұрлап кетпейсің ба? Мына киімін қараш, киімі де сыймай қалған. Достар, енді не істесек болады? Үйге кіргізейік па? Мен что-то қорқып тұрмын. Қарасай, қолдарына жетпей қалыпты киімдері. Носкиі жоқ, аяқ киімін түрі мынау, теріс киіп алған. Мынау носки қаяқтан тауып алғансың? Бұл мусордан тауып алдым. Өлә, мусордан тауып алғанды киіп алыпты Ләйсан. Үйге кіргіземіз ба? Кіргізбей ақ қоямыз ба? Иә. Кіргіземіз ба үйге? Кеттік. Ой, Ләйсан кіргізем деп жатыр. Жүр, мақұл, кір көрейік. Кір көрейік. Бірақ тыныш, мен айтқанымды тыңдап отырасың. Сен тамақ іштің ба бүгін? Жоқ, ішкен жоқпын тамақ. Тамақ та ішкен жоқсың ба? Қарның ашып тұр ма? Өлә, мына қыз тамақ та ішпепті ғой, Ләйсан. Ха. Жүр, үйге кіргізейік онда. Жүріңдер, кіріңдер онда үйге. Жүріңдер. Кірем, үйге кіріңдер. Аяқ киім үйге кіріңдер. Ләйсан, үйді көрсет. Ой, бұл мына қыздың носкиі де жоқ. Мына бір носкиді мусордан тауып алдым дейді ғой. Қайда бара жатсыңдар? Тоқта, кел. Сен мына шаштарыңды кім буып берді сенің? Бұл апай буып бердім. Бір апай буып берді ма? Иә. Тоқта, ол жаққа бармаңдар, мына жерде тұрыңдар. Ләйсан, мына жерге алып кел. Ойбу, үстерінде таракандар жоқ па мына қыздың? Көрші, таракандары бар ма, жоқ па? Үстінде таракандар жоқ па? Жоқ. Сен мына пакетті қайдан алдың? Мусордан тауып алдың ба? Иә. О, мусордан тауып алсаң, ішінде микробтар болады ғой, иә, Ләйсан, иә? Бізде қара, Ләйсан носки киіп алған. Сен носкиің жоқ, кофтаң сыймай қалған, шашың деген айқайлап жатыр. Кән, қолдарың көрсетші, микроб емес па? Мына қолын кесіп алған екен, байлап қойыпты дә, мақтамен. Немен байлап қойған? Кел, отыр. Саған бірдеңе берейін ба, қарның аш па? Мынау сенің сол жақтан тауып алған сумкаң ба? Иә. Ішінде не бар сенің? Бутылкаң бар ма, су ішетін? Иә, бұның ішінде су жоқ, только бұл менің ойыншығым. Көрсетші бутылкаңды. Көр, отыр, Ләйсан, қасына. Или қасына отпайсың ба? Жоқ, кетпесін таракандар. Бұл сен бутылкаң ба? Ой, бұл таза ма іші? Таза емес. Достар, мына іші. Бір кән иіскеп көр. Кетіп кеткен сияқты ма? Мынау менің ойыншығым. Мынау сенің ойыншығың ба? Ойбой, мына зубочистканы қайдан тауып алған? Бұл менің. Бұны ойнауға болмайды, мынау көзіңе кіріп кетсе, қолыңа кіріп кетсе сосын. Бұл менің ойыншығым. Бұнымен ойнауға болмайды, біз қазір саған новый ойыншықтар береміз. Ләйсанның ойыншықтары көп. Ләйсан, бір ойыншығыңды әкеп берші мына қызға. Ана жерде ойыншық тұр. Біреу ойыншық әкеп бер. Міне. Қара, бізде қандай ойыншықтар бар. Саған ұнады ма? Иә. Біз саған береміз. Бірақтан қазір біріншіден сен не істе, қолыңды жуайық. Микроб шығар. Үйге кіргенде міндетті түрде қол жуу керек. Микроб. Ләйсан, апар, ваннаға апар. Бұл білмейді ғой ванна қайда екен. Ванна ол жақ емес. Ләйсан, көрсетші, қайда екен ваннаны. Ол жақта да емес ванна. Ләйсан көрсетеді саған. Әне. Әні ванна, әні мына жақта ванна. Жүр ваннаға, Ләйсан, кіргіз. Жүр, бұл біздің ваннамыз. Бұл жерде қол жуады, міне. Мынау не бұл? Бұл тіс жуады. Бұны ұстауға болмайды, бұл біздің қызымыздікі ғой, Айлин деген қызымыздікі. Бұл Ләйсан. Қасында Ләйсандікі. Қолыңды жу. Міне, сабындап қолыңды жу. Үйге даладан келгеннен кейін міндетті түрде қолды сабындап жуу керек. А то микроб болады. Все. Бетіңді де жуайық. Тоқта. Мам, мен саған полотенце беремін, бетіңді сүртіп ал. Қазір сені әдемі қыламыз. Сенің сестренкаларың бар ма? Жоқ, мен сөйтіп аламын. Жүр, жүр. Шығыңдар. Кел. Мына жерде тұрайық. Қазір сен отыра тұр, мен ана жаққа барып тамақ істеп келемін, жарай ма? Мақұл ма? Сен атыңды кім деп қоямыз? Мына атын кім деп қоямыз, Ләйсан? Ей, оны ұстама, бұл жерде микроб бар екен, че-то бір иісі шығып тұр. Саған таракандар жұғып кетсе, не істейміз сосын? Қорқамын мен. Болды, қазір сендер отырыңдар. Мен не істеп келем, тамақ істеп келем, жарай ма? Сосын сендерге тамақ берем. Ләйсан, қарап отыр, басқа комнаталарға кіріп кетпесін, жарайды ма? Кеттім мен. Ау, не болды? Қайда кетті? Ой, қайда кіріп кетті? Ана, ай. Не істеп жүрсің сен ол жақта? Бұл менің ақшам. Ол ақшаны алуға болмайды. Әкел, сен біздің үйге келдің ғой. Мен қазір тура полицияны шақырам. Мен ақшаларымның бәрін тауып алған ғой. Шық. Полиция. Полиция шақырамыз ба, Ләйсан? Шақыр полицияны. Шақырмаса, шықмаса, шақырмаса. Шақырмайық па? Сен қорқасың ба полициядан? Иә. Онда өйтіп ақшаны ұрлауға болмайды. Түсіндің ба? Сен біздің үйге келіп тұрсың ғой, мен саған тамақ берейін деп тұрмын. Ал сен болсаң, менің ақшаларымды ұрлап кетпекшісің. Олай ұрлама. Ма. Жарайды ма? Қарашы, Ләйсан береді маған. Ужас қой мынау деген. Ақшаны ұрлауға болады ма, не? Саған кім үйретті ондайды? Мама, достарым. Достарың? Достарың да сөйтіп ақша ұрлайды екен ғой, иә? Мама, Ақшаны ұрлап кетіп бара жатқан кезде Ләйсан айтпағанда, сен алып кететін едің. Ужас мынау деген. Қазір шығарып жіберемін тура үйден. Шығарып жіберейін ба үйден? Жоқ. Мама, көдекі. Иә, шығарып жіберемін қазір. Тамақ та бермеймін. Қара, бастарыңа биттер түсіпті. Ужас. Мен тамақ. Жүр онда. Бір рет қана кешіреміз. Жарайды ма? Бұдан кейін кешірмейміз сені. Түсіндің ғой, иә? Отыр мына жерде. Қарашы, бастарына бит түсіпті. Не істейміз, Ләйсан, мына қызды? Ләйсікон, шомылдырамыз ба? Шомылдырып әдемі қыз қыламыз ба? Бірінші тамақ беріп алайық. Тамақ ішіп алсын. Тамақ ішіп ал, сосын шомылдырып әдемі киім кигіземіз, жарайды ма? Қарашы, а то носкиі де жоқ. Отыр мына жерде, отыр. Отыр сол жерде, тыныш отыр. Мен. Қасында қарап отыр, Ләйсан, жаңағындай ақшаны ұрлап кетпесін. Хорошо, қазір келемін мен, тамақ беріп алып келемін. Достар, біз мына жаңа көшеден тауып алған қызға тамақ бердік. Енді суын берейін деп жатырмыз. Куроми, Айлин мен Ләйсанның куромилары бар еді, соған құйып беріп жатырмын. Енді суларын ішіп алады, шайларын ішіп жатыр. Ұнады ма саған тамақ? Иә, ұнады. Қарның тойды ма? Иә, тойды. Енді қайтасың ба үйіңе? Қайтсайшы онда, бар. Жоқ, қайтым келмейді, ішінде үйімден қоным келеді. Біз саған бір екі ақша беріп жіберейік, сол қайт онда үйіңе. Не қыласың біздің үйде? Қалма, қазір Айлин келеді анау сабақтан. Той. Не болды? Ішінде үйімден де қоным келеді. Не істейміз? Ләйсан жылап жатыр. Үйде алып қаламыз ба? Құшақта онда, жүр, киіндірейік, шомылдырайық. Жылама десей, жылама. Тама. Жылама де. Жүр, біз сені киіндіреміз, шомылдырамыз. Анау басындағы биттерін жуу керек. Жүр, шомылдырамыз. Қарап алыңдар, достар, біз шомылдырып, қазір әдемі қыз қылайын деп жатырмын. Мына бастарының бәрінде бит болып кеткен, аяғында носки жоқ. Қазір әдемі қыз қыламыз, кішкене күте тұрыңыздар. Таңдан қайсы? Біздің комнатаны саған кіруге болмайды. Сен осы жерде отыр, сен осы жерде отыр, мен қазір алып шығамын. Ләйсан, қарап отыр, жарай ма? Достар, біз мына жерге жаңа қызға әдемі көйлек кигіздік, қазір шашын істеп жатырмыз. Ләйсан маған көмектесіп тұр. Мына жерде резинкалар. Қазір әдемі қыз болып боянып шығады, көресіздер. Реакция қалдырып, комментарийға жазып кетіңіздер, сіздерге ұнады ма? Достар, мына Айлиннің әдемі боянатыны. Осыны қазір мына қызды бояндырайын деп жатырмын. Қазір сұлу қыз болғанда көресіңдер. Мына сұлу қыз енді әдемі болып кетті, қараңдар, достар. Күшті бантигімен көйлек кигіздік, заколка Куроми, носки Куроми кигіздік. Тура біздің Айлиннің жасымен бірдей екен жасы. Енді мынаны берейік, иә, мына қызға, иә. Сен бер, Ләсикон, сен бер. Мындай сумка береміз, ішінде ақшасы бар. Көрдіңдер ма, достар? Ақшасын бердік, болды. Енді сен қайтасың ба үйіңе? Қайта ғой. Мен сіз үйде қоным келеді, мен сен саған көмектесемін жинауға. Сен біздің үйде қалғың келіп тұр ма? Иә. Не істейміз, Ләйсан? Қалдырамыз ба, қалдырамыз ба? Сен Ләйсанмен ойнайсың ба? Иә. Ойнатасың ба, жылатпайсың ба оны? Иә. Ойланайық. Ләйсан, не істейміз? Алып қаламыз ба мына қызды? Сенімен ойнаймын дейді. Әдемі сумка подарить еттік, қараңдар. Куроми сумка, ішінде ақшасы бар. Күшті айналатын көйлек. Қара, көрсетші көйлегіңді айналып. Вау, ұнады ма саған? Иә. Достар, көзіне қара, көздерін бояп бердік, помада жағып бердік. Ұнап тұр. Саған ұнап тұр ма? Иә. Айлин деген кісіде көп көп косметика бар екен, менде ондай косметика. Менің Айлин деген қызымда бар ғой күшті күшті косметикалар. Ұнады ма саған? Иә. Достар, не істейміз енді? Ойланып отырмын. Алып қалайын ба, әлде үйіне қайтарайын ба? Не істейміз? Алып қаламыз ба, қайтарамыз ба үйіне? Ләйсан ойланып тұр, не істерін білмей, думкада болып. Сен точно жаңағындай ақшаны ұрлап үйтпейсің ба, а? Ақылды қыз болып жүресің ба? Жарайды, онда біз сені алып қаламыз. Ура! Қуанып тұрсың ба? Иә. Мына жерде тұр. Қуанып тұрсың ба? Иә. Онда енді ақылды қыз болып, садикке, сабаққа барып, үйдің тірлігіне көмектесіп жүресің, жарайды ма? Түсіндің ғой, иә? Иә. Все хорошо, жарайды онда. Достар, қалай, сіздерге ұнады ма видео? Комментарий жазып, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Алда қызықты видеолар болады. Всем пока!